4-ші наурызда Қытай астанасы Бейжіңде қысқы спорт түрлерінен паралимпиада ойындары басталады. Халықаралық дәрежедегі спорт шеберлері алдағы жарыстарда Қазақстанның намысын қорғайды. Араларында солтүстік қазақстандық спортшылар да бар. Солардың бірі 27 жастағы конькимен жүгіруші Иван Аржанников. Спортшы Қазақстан кубогының иегері және халықаралық біріншіліктердің бірнеше дүркін жүлдегері. 4 жылдықтың басты бәсекесінде ол 500 және 1000 метр қашықтыққа жүгіреді. Сондай-ақ аталмыш спорттық шара да жерлестеріміздің арасынан пара шаңғы жарысынан спорт шебері Александр Герлиц және ел чемпионы атанған Ербол Хамитов пен Сергей Усольцев қатысады. Естеріңізге сала кетейік, 2022 жылғы қысқы паралимпиада ойындары 4-ші және 13-ші наурыз аралығында өтеді.